Арал ауданы Қосшар ауылының тұрғындары өз таңдауын жасауда. Қазір әріптесім Қозы көрпеш Жасарғалұлы студиямен тікелей байланысқа шығып тұр. Балықшылар ауылында дауыс беру қалай жүріп жатыр екен? Өзіне сұрап білейік. Ассаламу алейкум. Балықшылар ауылының тіршілігі бұрыннан ерте басталатыны белгілі. Мұндағы халықтың ұйымшылдығын бірден байқауға болады. Қосшарлықтар таңсәріден сайлау учаскесіне келіп, кезек-кезек өз таңдауын жасауда. Мен тұрған 15-ші сайлау учаскесі ауылдағы 67-ші орта мектепте орналасқан. Сайлау учаскесі таңғы сағат 6-да ашылып, 7-де дауыс беру ресми түрде басталды. Ауыл бойынша ең бірінші болып өз таңдауын жасаған Айбек Нағаш Бұлайф есімді азаматқа кәдесі табысталды. Сыртта музыка ойнап тұр. Мұның өзі тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлап жатыр. Жалпы Арал ауданы бойынша 55 сайлау учаскесі бар. Саяси науқанның дауыс беру процесінің заңнамаға сәйкес өтуін қоғамдық ұйымдардың өкілдері, яғни байқаушылар бақылауда. Ал біз Балықшылар ауылындағы дауыс беру барысы туралы толыққанды сюжетімізді келесі шығарылымда ұсынуға тырысамыз. Айта кетейік, Қосшар ауылында 94 шаңырақ түтін түтетіп отыр. Халық саны 600-ге жуықтайды. Студия. Рахмет. Студиямен байланысқа шыққан әріптесім Қозы көрпеш Жасарғалұлы болатын.